Жан-ана қоғамдық бірлестігі мен Халық партиясымен бірлесе отырып, бүгінгі таңда көп балалы және жалпы мына категория сусын деп аталады ғой, халықтың аз қамтылған, әлеуметтік аз қамтылған топтарына арналған әлеуметтік баспаналар туралы жайында бүгін жиын өткелі жатыр. Себебі бұл осы жалпы қоғамдағы көп балалы аналардың өздерінің талап арыздары бойынша өтеді. Ең бірінші мәселе отбасы банктегі бақытты отбасы бағдарламасының тиімсіздігі, халыққа жалпы қол жетімсіздігі бойынша болады. Екінші мәселе субсидиялау. Мемлекет басшысы тапсырмасымен жаңа халықтың аз қамтылған әлеуметтік отбасыларға арналған бағдарлама бар. Субсидиялау ол 50%-ын үкімет төлесе, 50%-ын жаңағы пәтер жалдаушы төлейді. Яғни ол сол әлеуметтік осал топтар. Осы бағдарламаның да тиімсіздігі жөнінде болады. Үшінші мәселе жалпы мынау беріліп жатқан әлеуметтік баспаналар биылғы жылдан бастап ол жекешелендіруге жатпайды. Осы үш мәселе бойынша бүгін жиын өткелі отыр. 20-шы жылы октябрьде тіркелген алтын белгіден өтініш өтіні. 3 жылдан асты, әлі соңғы кезде жылжымай қалды. Өзім ауырам, давление жүректен ұшырттамын, оңды сайын анализ тапсырам, көшет оған ет. Соны енді үйді кішкене тезірек жүретін жылжытама дейді. Келім осы, жинасқа. Баланың қолында тұрам, өзінің 4 баласы бар. Дашада тұрамыз. Сол кішкене үйімді жылжытып берсе деген өтініш.